Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қалдарың қалай? Бүгінгі ұйымдастырылған оқу қызметі: математика негіздері. Сабақтың тақырыбы: 10 саны және цифры. Кәне, балалар, ендеше менімен бірге шаттық шеңберін қайталайық. Қуанамын мен де, қуанасың сен де, қуанайық, достарым, арайлап атқан күнге. Балалар, 10 саны күрделі сан. Кәне, балалар, бәріміз бірге өткен сандарды қайталап алайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Жарайсыңдар, балалар! Енді ата-аналарының көмегімен математика дәптерлерінің 16 бетін ашыңдар. 16 беттегі бірінші тапсырмаға назар аударайық. Суретке қара, неше бала қатарға тұрды? Сана. Неше бала орындықта отыр? Жарайсыңдар! Екінші тапсырма: цифрлардың үстінен саусағыңмен жүргіз, ермек саздан жаса. Жарайсыңдар, балалар! Балалар, кәне, бәріміз бірге сергіп алайық. Оң қолымда бес саусақ, сол қолымда бес саусақ, қосып едім екеуін, болады екен 10 саусақ. Жарайсыңдар, балалар! Енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Ойыншыларды реті бойынша сызып қос. Жарайсыңдар, балалар! Енді соңғы тапсырмаға назар аударайық. Вагондарды тура және кері сана, номерлерін жапсыр. Жарайсыңдар, балалар! Назарларыңа рахмет, сау болыңдар! Үйдегі математика дәптерлеріндегі 10 санын жазуды ұмытпаңдар.